Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Біз бүгінгі сабағымызда 2-90 геометрия пәнінен 90-дық жиынтық бақылауға дайындық жұмысын жүргіземіз. Біраз есептер шығарамыз. Бірінші есеп, берілген суретте абы тең асы, бұрыш бір тең бұрыш екі, абы үш бұрышы мен асы үш бұрышының тең екенін дәлелдеңіз дейді. Бұны дәлелдемес бұрын үш бұрыштар теңдігінің белгілерін қайталап алайық. Бізде бірінші белгі қандай? Егер бір үш бұрыштың бір үш бұрыштың екі қабырғасы, екінші үш бұрыштың сәйкес екі қабырғасына тең болса, бірінші қабырғасы бірінші қабырғасына тең, екінші қабырғасы екінші қабырғасына тең және олардың арасындағы бұрыштар тең болатын болса, бұл екі үш бұрыш тең болады. Бұл бірінші белгі. Екінші белгі, егер бір үш бұрыштың бір қабырғасы екінші үш бұрыштың бір қабырғасына тең болып, осы қабырғаға іргелес жатқан екі бұрышы сәйкесінше екінші үш бұрыштың жаңа қабырғасына іргелес жатқан екі бұрышына тең болатын болса, бұл екі үш бұрыш тең болады. Бұл екінші белгі. Үшінші белгі, егер қандай да бір екі үш бұрышты алатын болсақ, бірінші үш бұрыштың үш қабырғасы бірінші, екінші, үшінші қабырға сәйкесінше екінші үш бұрыштың үш қабырғасына тең болатын болса, онда бұл үш бұрыштар тең болады. Бұл үшінші белгі. Енді мына есебімізді шығарайық. Есептің берілгенін жазайық. Берілгені бақылау жұмысында былай жақсылап анықтап жазу керек есептің берілгенін. Абы тең асы, бұрыш бір тең бұрыш екі дәлелдеу керек. Үш бұрыш абы тең, үш бұрыш асы да. Енді біз осы үш бұрыштардың тең элементтерін табуымыз керек. Қандай элементтері тең? Соған байланысты мына үш белгінің біреуін қолданамыз. Абы да үш бұрышының абы қабырғасы, асы да үш бұрышының асы қабырғасына тең екен. Абы да үш бұрышының бір деген бұрышы, асы да үш бұрышының екі деген бұрышына тең. Екі деген бұрышқа тең. А да қабырғасы екі үш бұрышқа да ортақ. Олай болса, екі үш бұрыштың екі қабырғалар тең, арасындағы бұрыштар тең болып тұр. Бұл үш бұрыштар теңдігінің бірінші белгісі. Бірінші белгі бойынша үш бұрыш абы да тең болады, үш бұрыш асы да дәлелденді. Келесі есеп. Сурет бойынша абысы үш бұрыштың түрін анықтаңыз. Бұрыш 55 градусқа тең екендігі белгілі болса, бұрыш 2-ні табыңыз дейді. Енді біз асын шығарайық. Үш бұрышының түрін анықтау үшін сызбаға қарайтын болсақ, абы мен болса тең болып тұр. Егер үш бұрыштың екі қабырғасы тең болатын болса, ол үш бұрыш тең бүйірлі үш бұрыш деп аталады. Үш бұрыш абысы тең бүйірлі түрін анықтадық. Тең бүйірлі үш бұрыш. Бұрыш екіні табу үшін үш бұрыш абысы тең бүйірлі болғандықтан біз негізі мына жерде тең бүйірлі үш бұрыштың қасиеттерін қайталап өтейікші. Егер қандай да бір үш бұрыш тең бүйірлі болатын болса, екі қабырғасы тең болса тең бүйірлі болады. Тең бүйірлі үш бұрыштың табандағы бұрыштар тең болады. Мысалы, бұрыш бір тең бұрыш екі. Бұл бірінші қасиеті. Келесі, мына төбесі деп аталады. Төбесінен табанына жүргізілген бес секторисасы, мысалы АЕ дейсілайық. АЕ бес секториса. Әрі биіктік болады, әрі медиана болады. Енді тең бүйірлі үш бұрыштың осы қасиеттерін қолданамыз. Тең бүйірлі болғандықтан табандағы бұрыштары тең. Бұрыш бір мен бұрыш екі тең болады табандағы бұрыштары. Олай болса, бұрыш бір 55 градус болса, бұрыш екі де 55 градус. Есепті шығардық. Келесі тапсырма.
екі теңбейлі үш бұрыштың табаны мен оған іргелес жатқан бұрышы басқа теңбейлі үш бұрыштың сәйкес табаны мен оған іргелес жатқан бұрышына тең болса, онда үш бұрыштардың тең болатынын дәлелдейді дейді. Үш бұрыш а осы және үш бұрыш МНК тең бүйірлі деп берілген, тең бүйірлі екі қабырғасы тең деген сөз. Сонан кейін табандары тең дейді. АС мен МК тең. Бұлар табандары дегенді белгілеп қоюымыз керек. Сосын табандарына іргелес жатқан бұрышы тең. Бір бұрыш, бұрыш А мен бұрыш М тең болса, осы үш бұрыштардың теңдігін дәлелдеуіміз керек. Үш бұрыш АБ-сы тең, бұрыш МНК. Үш бұрыш МНК. Ал енді мына жерде біз енді теңбейлі үш бұрыштың қасиетін қолданамыз және үш бұрыштар теңдігінің белгісін қолданамыз. Үш бұрыш АБ-сы тең берілді деп берілген бізге. Шешуі тең берілді. Тең берілді болса, табандағы бұрыштар тең болады. Бұрыш А мен бұрыш С тең. Үш бұрыш Э мен К да тең берілді деп берілген. Тең берілді. Онда оның табандағы бұрыштар тағы да тең болады. Енді бұрыш А мен бұрыш М есептің шарты бойынша тең болғандықтан, онда төрт бұрыш тең болады екен. Олай болса, бізде мына екі үш бұрышты алатын болсақ, бұрыш А мен бұрыш М тең деп алуға аламыз. Бұрыш С мен бұрыш К да тең болады, төртеуі де тең. Табандары тең. Сонда бір екі үш бұрыштың бір қабырғалары тең болып, оған іргелес жатқан екі бұрыштар тең болып тұр. Бұл екінші белгі бойынша үш бұрыштар теңдігінің үш бұрыш АБС тең болады, үш бұрыш МНК дәлелденді. Келесі есеп. Табаны ДК болатын тең берілді ЕК үш бұрышында ЕФ 5 секторисы ДК тең 16 сантиметр, бұрышты ЕФ 43 градус, КФ бұрышты ЕК бұрыш ЕФ-ті шамаларын табыңыз дейді. Суретін салайық. Бір тең берілді үш бұрыш салайық. Тең берілді деген бүйтіп көрсетеміз ғой. Табаны ДК болатын ДЕК үш бұрышы дейді. Бізде үш бұрыш берілгені, есептің берілгенін жазып қояйын. Үш бұрышты екі тең берілді. ДК табаны деп беріліп тұр. ЕФ бисектрисі. ДК тең 16 сантиметр. Бұрышты ЕФ тең 43 градус болса табу керек. Бірінші КФ-ті табу керек. Екінші бұрышты ЕК-ны табу керек. Үшінші бұрыш ЕФ-ті табу керек. Енді бірінші. Бірінші КФ-ті табайық. ЕФ бисектрисі жүргізейік. ЕФ бисектрисі. КФ-ті табу үшін бізде үш бұрышты ЕК тең берілді деп берілді. ЕФ табанына жүргізілген бисектрисі табанына тең берілді үш бұрыштың табанына жүргізілген бисектрисасы. Бисектриса кішкене қысқартып қояйын. Олай болса EF медиана болады. Медиана әр биіктік болады ғой бұл. Дәл осы сәтте біз медиана дегенді қолданамыз. EF медиана болса DF кесіндісі мен FK кесінділері тең болады. Ол DK-ның жартысына тең. 16-ны 2-ге бөлеміз. 8 сантиметр. Енді біз бұрыш
еканы табуымыз керек то ека жалпы то еф бисектриса болгондуктан еф бисектриса болгондуктан ол бурушту как бөледі бурушту ека тең болады екі көбейтілген бурушту ефке екеу тең бұрыш болғандықтан екіні көбейтеміз 43 градусқа тең 86 градус болады енді үшінші бұрыш EF-ны табуымыз керек EF-ны табу үшін үш бұрыш то екі тең берілі тең берілі ал EF табанына жүргізілген бисектриса деген табанына жүргізілген бисектриса олай болса еф биіктік биіктікте болады еф биіктік болатын болса бұрыш еф ті тік бұрыш 90 градусқа тең есепті шығарып болдық келесі есепті көрейік сызбада абысы үш бұрышында сыбы да бұрышы 120 градусқа тең а сыбы х-ке тең а ебі 4z мынау еа бы 0,5 игрек бұрыш сае 0,5 игрек екені белгілі табыңыз бірінші икс екінші игректі үшінші зеттің мәнін дейді ал икстің мәнін табайық икстің мәнін табу үшін біз абысы үш бұрышының б бұрышын табуымыз керек б бұрышы дегенді абысы бұрыш деп алайық бұрыш абысы бізге берілген 120 градус бұрышқа сыбайлас бұрыш сондықтан 180 градустан азайтамыз бұрыш сыбыдыны тең 180 градус азайту 120 градус тең 60 градус болады енді сызбада берілгені бойынша асы мен абы тең екен бұл жерде үш бұрыш тең берілі болып есептелінеді осыдан үш бұрыш абысы тең берілі тең берілі тең бүйірлі үш бұрыш болса оның табанындағы бұрыштар тең болады бұрыш а сыбы мен бұрыш абысы тең екеуі де 60 градус болады олай болса бұрыш а сыбы дегеніміз икс икс тең 60 градус келесі игректі табуымыз керек игректі табу үшін ае тең бүйірлі үш бұрыштың табанына жүргізілген ае жалпы бисектриса бұл жерде ае бисектриса екені көрініп тұр себебі қалай бұрыш еаб тең 0,5 игрек бұрыш сае де 0,5 игрек осыдан бисектриса екені белгілі олай болса бұрыш аны табайық бұрыш а дегеніміз бұрыш сымен бұрыш б 60 градус болғандықтан бұрыш а да 60 градус болады осыдан 0,5 игрегіміз тең 60 градустың жартысы 0,5 игрегіміз тең 30 градус игрек тең 30-ды бөлеміз 0,5-ке 30 градусты тең 60 градус енді зетті табайық бұл жерде а ені жаңағы табанына жүргізілген тең қабырғалы үш бұрыштың бисектрисасы жаңағы биіктігі мединасы әрі биіктік әрі мединасы бола береді ае бисектриса осыдан ае биіктік болады ае биіктік болатын болса бұрыш аеб аеб тең 90 градус ол дегеніміз 4 z тең 90 градус деген сөз z тең 94-ке бөлгенде 45-ті 2-ге бөлсек 22,5 градус немесе 22 градус 30 минут деген сөз бұл жерде балалар есте сақтау керек 1 градусымыз біздің 60 минутқа тең келесі есеп
егер абс үшбұрышының екі қабырғасы және бұдың медианасы эмнк үшбұрышының сәйкес екі қабырғасы мен эф медианасы тең болса онда үшбұрыштардың тең болатынын дәлелдеңдер дейді. Бізге берілгені абс үшбұрышының екі қабырғасы дейді. А қабырғасы мен ас қабырғасы эмнк үшбұрышының а қабырғасы эмнге тең екен, ас қабырғасы эмкға тең екен. Және ВД медианасы екінші бұрыштың НФ медианасына тең. Бұл екеуі медианалар. Бұл жерде бізден дәлелдеуіміз керек. Үш бұрыш А болса тең. Үш бұрыш МНК. Енді бұны дәлелдеу үшін біз бізге ас қабырғасы мен МК қабырғасы теңдеп берілген. Ал БД мен НФ медиана. Осыдан бұл екі қабырғалардың жартылары тең болады. АД мен МФ тең болады. АД мен МФ тең болса, және АВ тең МН, ВД тең НФ теңден. Мынау үшбұрыштар теңдігінің үшінші белгісі бойынша АВД үшбұрыш мен МНФ үшбұрыштар тең болады. Үшбұрыш АВД тең, үшбұрыш МНФ. Екі үшбұрыш теңдігеніміз сәйкес қабырғалар, сәйкес бұрыштар тең болады деген сөз. Бұдан бізге керегі бұрыш АД мен бұрыш МФН тең болады. Мына екі бұрыш тең болады. Бұл екі бұрыш тең болса, бұлардың сыбайлас бұрыштары тең. Бұрыш БОДС тең, бұрыш НФК. Енді келесі екінші бұрышты алып қарайтын болсақ, БОДС бұрышы мен НФК бұрышы тең, БОД менен НФ тең, және ДК досы мен ФК тең. ФК. ФК тең. Олай болса, бұл жерде мен екі қабырға және арасындағы бұрыштар тең болып тұр. Мына екі бұрыш тең болып тұр. Онда мына екінші бұрыш, үш бұрыштар да тең болады. Бұл үш бұрыштар теңдігінің екі қабырғасы арасындағы бұрыш бірінші белгісі бойынша. Үш бұрыш БДС тең болады. Үш бұрыш НФК-ға. Екі үш бұрыш тең болса, сәйкес қабырғалар, сәйкес бұрыштар тең. Бізге керегі БС қабырғасы мен НК-ның теңдігі. БС тең НК. БС қабырғасы НК қабырғасына тең. Енді біз сыртқы үш бұрышты алып қарайтын болсақ, БС мен НК тең болды. Есептің берілген шарты бойынша АБ қабырғасы МН қабырғасына тең. АС қабырғасы МК қабырғасына тең. Осыдан үш бұрыштар теңдігінің үшінші белгісі бойынша үш бұрыш АВС тең болады, үш бұрыш МНК-ға. Жақсы балалар, осы алты есепті шығарылуын жақсылап түсініп алатын болсаңдар, бақылауда берілген кезген есепті шығара аласыңдар. Жақсы, келесі сабақта кездескенше сау, сәлеметті болыңыздар.